Антикалық өркениеттер тоғысында. Шығыс пен батыс түйіскен жері. Шежіресі мың сырға бүккен, шеті мен шегі жоқ, еркіндігі мен кеңдігі еріксіз көздің жауын алатын ежелгі көшпенділер мекені көсіліп жатыр. Талай жаһандық тарихи оқиғалардың куәсі болған. Сол тарихтың бар құпиясын өз қойнауында сақтаған дала. Міне, осы ен даланың кіндігінде Жошы хан кесенесі орналасқан. Беғазы Дандыбай мәдениетінің тарихқа дейінгі мегалитикалық кесенелері. Тылсым табиғаттың бар ғаламат әсемдігі мен қайталанбас көркемдігін бір бойына жинақтаған дархан дала. Шыңдары аспанмен таласқан Ақсоран тауынан бастап, Шұнақ метеорит кратері сияқты ғажайыпқа толы ұшы қиырсыз далаларға дейін, соры бетіне шыққан шөлдерден бастап, гүлденген оазистерге, Шалқар, Имантау, Торайғыр сынды мұнтаздай мөлдір сулы көлдерге дейін. Қасиетті құндылықтар мен талай ғасырлық мәдениеттің мекені ұлы дала елі. Мұның бірден бір бұлтартпас дәлелі — Теректі әулие тарихи археологиялық кешені. Сіздің көне шежіремен бетпе-бет келіп, Айғаным қонысы сияқты мәдени ескерткіштер арқылы ежелгі тарихты жаңа қырынан зерттеуге мүмкіндік беретін орын. Тосын оқиғалардың куәсі болып, ерекше сезімге бөлене отырып, рухани ләззат алатын орын. Ат басын Қазақстанға бұрып, көшпенділер жерін зерттеңіз.